еш жерге айтпағаның сенсация шыны керек менің қазіргі коуч без всяких прекрас қызым сол сәтте мен ә, ә әу өліңдің, әу өліңдің. Әй, керім, yeah, мен ойладым блин діл қалайықшы деп ай жыламаймын деп ойладым әйгерім неге жасырдың жүктілігіңді себебі бар иә плот замерший деді астыда болған комментарий суррогатная мама мен туыстым па деп мен үйге келгенде жыладым мен біттім мен күйеуге тимеймін маған енді ешкім қарамайды сен біреуге хал болсайшы деген сияқты айтты Жанды мамам қанда ғой деген иә әйгерім сыйлық жасайды қандай сыйлық сонда өзім айтқандай сіздің запросыңызға сәйкес кез келген кітапты сәлем достар бұл мамуский әңгіме подкасты иә аты өзі айтып мамаский би яғни аналық өмір жайлы подкаст егер сіз бізді жақсы көріп әлі бізге жазылмаған болсаңыздар міндетті түрде жазылыңыздар ал бүгін бізде ем, қонақта кереметтей мама ана ә, радио жүргізушісі әйгерім есенәли қош келдің әйгерім сәлем рахмет шақырғаныңа өте қуаныштымын тағы кездескеніме иә yeah, мен де өте қуаныштымын негізі енді әйгерім бұл голос қазақстана ғой шынайы шынай шынайы әй, айта келсек шын шын, шын солай ғой енді мен ылғи айтамын осы әңгімені ә, ең алғаш кездесуді ең алғаш ә, сені білген кезім бұл радиода енді естідім иә yeah, сол, сол кезет, ә, жатып, кезде wow. машинада келе жатып сенің даусыңды естіген кезде вау рахмет жаңашылдық дедім әдетте, әдетте сәлеметсіздер ме бұл қазақ радиосы деген дауыстар а здесь ал бұл жерде мүлдем басқаша дауыс сондай тартымды сексуалды әдемі керемет дауыс иә yeah. шынымен де мен қуанып отырмын сол кезде сенің дауысыңды естіп мен дәл қазір екеуміз мамызски әңгіме жазып жатырмыз сенің даусың да әдемі ллайайт жебрейін ба айтып адамның даусы ұм. оның жан дүниесінің вибрациясы адам өте еркін болғанда және өзін қабылдау дейді ғой енді өзін толығымен жаратқан қалай жасады солай өзін жақсы көрген кезде оның дауысы еркін шығады менің тақырыбым дауыс ыы адамдардың дауысын қоямын еркін сөйлеуді үйретемін м ііі түсінгенім адам қаншалықты еркін бола бастаған сайын блогтардан босаған сайын оның дауысы ашық болады мхм сосын әп оның үстіне вокалға барып жүрмін қазір иә ватсапта если өзінің дауысыңды егер ы тыңдағанды ұнамаса демек психологиямен жұмыс істеу керекайтмн иә ол сондай шн ол сенің тағы бір жобаң ол жайлы кейінірек иә сөйлесерміз енді инстаграм желісіне қарағанда сен өзің туралы айтқанды көп жақсы көрмейтін сияқтысың соған қарағанда қалай жалпы сұхбат беруді жақсы көресің ба, жоқ па ә, жақсы көрмеу деген жоқ тек ә, шыны керек уақытым болмай қалады мен енді инстаграм, инстаграм осыдан бір 6 жеті жыл бұрын ы ә, инстаграм имиджі маған жұмыс істейтін тележүргізуші медиа ыы ә, жаңағы бет дейді ғой лицо сол кезде і активно белсенді болдым қазір менің кадрдағы жұмысым ол жаңағы ұлттық арнада тікелей эфирде бағдарлама бар соған келем сөйлеймін бір сағат бір жарым сағат содан кейін кетемін одан кейін ұмытып кетемін желі жүргізу керек екенін өйткені серый кардинал дейді ғой енді де, кадр сыртында жұмысым көп және ол қызық кейде енді кейбір адамдар ендкогнита болғысы келеді консультация алған кезде жаңағы үйренген кезде олармен мен сияқты өзінен он жас кіші қыздан үйреніп вотқанын бөліскісі келмейд, көрсет көрсет келмейді көрсеткісі келмейді сосын мен оны көрсетпеймін кейде ұмытып кетемін кейде қолым тимейді кейде мобилографым жоқ болады. Бұл көрсетуге болатын нәрселерде блогер емеспін деші Бол, болғым келеді <laughs> тек қолға аламын сөз бердің иә мә керемет әдия қалай әнде жақсы қазір ыыы алтыға қараған шағымыз бұйырса мектеп таңдап жүрміз мхм мектепке өзі баруға дайын қалайды қазір бізде үйірмелердің кезеңі шахматты жақсы көріп қалдық балетті ұнатып қалдық фортепианода жетістіктері бар мен өзім кейде ойлаймын осы қызды қинап жүрген жоқпын ба деп сосын түнде ұйықтар кезде сырласамыз екеуміз а қалай егер қаламасаң қызым тоқтатамы сосын айналысамыз жоқ мама маған ұнайды деп бірақ ұнамаса ұнамайтынын айтады оның енді еркін айтқыза білуді үйрендім мхм ә ұнамаса -Ә. ұнамайды істемейді сол оған да шүкір деймін сондықтан қазір аналардың бәрі баласын гений қыламын деп бәр жерге тасып береді ғой сондай болғым келмейді да балалық шағы естеліктері қалсын деп мм ә -Ә. бірақ энергиясы көп сондықтан шамасына қарай зерттеп отырып негізі енді психологтардың айтуы бойынша бес алты жас бұл нежный возраст дейді яғни Ә, енді бәрін түсінетін жағдайға келген кез солай ма қазір иә yeah, өте негізі маған қазір әдемн қатты қызық мхм uh -huh. шыны керек ең қызықты сәт енді бәлке бірақ қазір өзінше аналитикасы бар mm -hmm. бізде енді дәстүр бар күнде түнде ұйықтар алдында жаңа бір үш төрт жасында бүгінгі күнде күшті не болды деп сұраймын ғой енді ана LG компаниясының негізін mm -hmm. қалаушылардың оқиғасын ес оқып алғанмын а олар жаңағы аналары жаңағы жоқ ө, семьяның балалары ұйықтар алдында күнде ыыы ә, күнде бұл күнде саған ә, ұнаған көңіліңе қонған не болды деп сұрайды екен Со бұл әдемі метод ыыы ә, фокусты жақсылыққа аударуға соымен екеуміз күнде кешке жақын ыыы ә, не жақсы болды дейміз басында ол жаңағы материальный заттар айтатын жегенің жаңағы анаусын мынаусын ойыншығын деген сияқты қазір уже адамдардың ыыы ә, жан дүниесіне үңіледі де өз деңгейінде енді кейбір адамдар бір қызық жағдай болды бір ортаға барды мен достарымның ортасы ыыы ә, бұрын бір қызды жақсы көретін соның қасынан қалмайтын келесі жолы кездескенде оның жол жоламай қойды мен айтамын ғой неге неге бармай қойдың десем ол өтірік күле береді дейдін ал ол қыз өзі жалпы күлегеш қыз өтірік күлмейді үнемі ііі күлімдеп жүреді адам үнемі күліп жүруге тиісті емес қой дейді менің қызым айтады ол ыыы адам кейде шаршайды кейде күлгісі келмей тұрады ал деп жүреді дейді мен соны айтамын жарайды қызым ол күліп жүрген жаман емес і сондықтан қазір күнде түнде сол біз екеуміз күнде жақсы не болды мен де айтамын бірдеңелерімді ол да өзінің бірдеңелерін айтады біз күнді қорытындылаймыз анализ жасаймыз өзімізше мақсат қоямыз соның арқасында бүгін қазір иә шынымен сезімтал уақытта сол сезімтал уақытта оны көбірек зерттеуге мүмкіндігім болады бірдеңесін ұнатқанын ұнатпағанын типажын энергиясын түсінуге і ә, маған оңай болды аналарға беретін кеңес кешке жақын ұйықтайтын кезде бір бір ақылдасып алуға болады екен шыны керек қызымнан мен ә, негізі ана әрбір баламен бірге қайтадан дүниеге келіп қайтадан өсе бастайды енді менде бір ғана қыз ә, құдай Берсе енді қалар едім ыыы ә, мен осы бір қызыммен бес 6 баласы барларды білмеймін қалай екенін ол кезде тәсіл басқаша болатын шығар көреміз ал қазір мен қызыммен бірге қайтадан бала шақты бастан кешіп жатырмын қайтадан өсіп жатырмын дәл қазір мен адиядан ә, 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 өзімді жақсы көруді үйрендім өзіңді иә yeah, өзің жақсы жетістіктерін бағалай алады өз құнын біледі сосын еркелей алады еркіндікке үйретеді мені сосын адамдардың пікіріне қарамайды оның эмоциялары жұрттың пікіріне байланысты емес күлкісі келе ме бүгін шаршап тұрма, ма мамамен барып бір ресторанға апаршы дейді жақсы барайық мхм ә, сөйтіп айтқанын істеп істеп содан кейін кәдімгідей жақсы бір кеш болғанын түсінемін ал мен оны өзім ұйымдастырмас едім и сәйкесінше әсіресе қыздардан ұлдарды қалай екенін білмеймін бірақ қыздардан осыны үйредігі болады екен аналарға кәдімгідей айнаның алдында өзіне қарағаны жаңағы бар денесіне бір шешінгені, билей алғаны харизмасына қараймын да е ау осындай адам болып өстік қой тап таза парақ болып біздің парағымызға кітабымызға ешкім жағып пікірлер ыыы ә неше түрлі стереотиптерді жазып тастамай тұрған кезде қараймын да е мен қандай болдым менде флешбектер болады анаммен бірге кезде есіме түсіремін мен де менде де қайтадан бір инсайттар болып жатады шыны керек менің қазіргі коуч. без всяких прикрас қызым сондықтан көбірек алып барам бір жерлерге қасымда жүр. ана қазақстан дауысына барды түсірілімнің сыртынан көріп тұрды да мама неге біз ән айтпаймыз ән айтқан кезде адамдар құс сияқты дейді так неге дедім де неге құс сияқты ән айтып ватқанда адамдар ұшып ватқан сияқты дейді өйткені олар аспанға қарап тұрады олар армандап ұшып фея болып сияқты дейді мен альтернативті пікір ешқашан естімегенмін шынымен адам ән айтқан кезде еркіндікке бой алдырады ғой шынымен сосын екеуміз ән айтамыз қазір керемет караоке алиса иә мен ойлаймын кейде енді әртүрлі пәлсапа қуасың ғой сөйтіп жатып неге бізге құдай баланы бала қылып берді да енді мүмкін ол бала үлкен адам сияқты келе салуға болаушы еді yeah. тағысын тағы басқа жақтан космонавт сияқты мен сенің балаңмын деп ке, е топите қалатын да болушы еді ғой иә енді құдайдың жаратушы өзі біледі ғой қалай жаратамын десе де бірақ сол кезде біз өте андай скучный адам болып кетеміз есеген кезде иә yeah. мы становимся противными и скучными балаларсыз ана топырақ стаканчик су деген нәрсені біз көрмейміз ғой көрмейміз иә қарашы ана жолда да бір не, күшті нәрсе бар екеуміз дария екеуміз үлкен қызым екеуміз ана нені қарап жатырмыз случайно келинка сабинка үшті көріп қалдық сол кезде мен ана келинка подружкасымын ғой айтамын келинка саби, а сабинка скажи себе я самая лучшая скажи себе я самая крутая я бірдедеген андай мотивация айтып жатырмын да и бір рет мен үйде жүрмін да блин қалай менмыны ұтытып вот қалдым деп өзіме өзім сөйтіп жатырмын да мама ну ты че ты же говорила сабинке самая лучше говори так себе ержаным екжан өзің айтқандай мына жерге топ ете қалды почему я себе реально такие вещи не говорю <laughs> сол сияқты енді былай қарап тұрсақ элементарный нәрселер шынымен де міне маған еще бір метод ұнап қалды осыны біз бір жарты жылдай болды практикуем дей ма <laughs> Ә, ең бірінші кімді жақсы көру керек дегенден, мектепте Ажа садиктен үйреніп алған ғой ананы жақсы көрейік біз анаға қарыздармыз апайды жақсы көрек керек дейді ә, сосын мен бейті беретін. қазір ол тақылдап осыны айтады кімді жақсы көру керек өзімді сосын кім жақ. аллаһты сосын кім жақ мама папа және бәрін ата әже бәрі береді басында ол просто тақпақ сияқты айтатын ал қазір өзін жақсы көре деген не екенін түсіндіреміз оның өзінің кутиколаға жағатын майы бар гиеночки помадасы бар сосын жаңағы енді астанада ауа құрғақ өзі нәп нәзік құрғап кете береді сосын жағып жүреді өзі жа... үйден шыққанда жақпай шықпайды то есть а өзін адам әйелдер әдемі болу үшін маған айтады да жаңағы неге сенің күнде эфирден кейін жаңағы боянып жүрмін ғой күнде эфир ғой маған сен неге әдемі күнде басқа мамалар өйтпейді ғой қатты бояйсың деп айтады мен айтамын өзін күту керек біз әдемі болу үшін жаралғанбыз біз өзімізді бірінші әдемілейміз үйімізді әдемілейміз сосын тазалық деген сияқты базалыққа білім қазір қалыптасып жатыр мүмкін ол дұрыс шығар бәрінде сондай шығар енді бұл менің тәжірибем ғой біз енді біліп жатырмыз сондықтан қазір өзім жақсы көре деген не десем қазір это маз дейді помада жағамыз дейді саиналарын тағып алам керемет керемет сондай енді бұл мамыз әңгіме мамыски әңгіме айтамыз мен үшін жат тақырып жүктілікке келейікші әйгерім неге жасырдың жүктілігіңді Себеп бар қандай ең бірінші негізі аяғым ауыр екенін білген кезде негізі құдайдан хабар келді түс көрдім ол кезде бірақ сезбеймін әлі аяғым ауыр екенін білмеймін түсімде жаңағы көз алдымнан біреу жатыр ой мамаларымыз айтып жататын ғой алқа көрсең қыз болады ыы пышақ көрсең ұл болады демек аяғың ауыр деп мен бірақ енді ол кезде ойлаған жоқпын ол ол кезде проект істеп жүргенмін жоба өзім продакшнмен ол туралы ойымда жоқ көрініп тұрдым ұмытып кеттім ары қарай аяғым ауыр екенін білдім бірақ аяғым ауыр екенін білген сәтте маған узида ы плод замерший деді ыде жылауғабопятница тұғын примерно сағат төрт бес тест бірінші тест жасадым тест тест жасадым иә тест бірақ түсініксіз болды ә. андай бұлдырап тұрды х екі тест те бұлдырап тұрды сосын барып жасап көрейін дедім себебі түсініксіз мүмк... а былай болды ғой мен ауырып жүрмін деп ойладым мм ә. сосын а скорый шақырамын шындым деймін жоқ шынбағансың бәрі таза дейді сосын оның алдында қатты ыыы не ауырып қалдым суық тиіп аурып қалдым антибиотик іштім сосын ыыы аяғым ауыр екенін сезе бастағаннан кейін задержка деген сияқты тест тапсырдым бұлдырап тұр сосын мен антибиотик ішкенім дәрі салғаным бар қорықтым масқара не болды екен деп тексердім узи жасадым арасы бір күн узиде бұл пятница болды түстен кейін сағат үш төрттің кезінде қарады иә сіздің аяғыңыз ауыр бірақ плот замерший деді енді тым бір жаман эмоциялар болды шыны керек мен шықтым ана мен балаларалынан құлақ шыңылдап тұр не енді кішкентай бала емеспін жас емеспін плот деген лапароскопия болады алып тастайдық сенің жасың уже жазға келді оны тазалағаннан кейін тағы да аяғың ауыр бола ма болмай ма құдай біледі балалы боласың ба болмайсың ба в принципе саған осындай бақ беріп тұрған кезде қалай болды бұл деген сияқты әрі антибиотикпен аяғың ауыр кезде емделген кезде баланың денсаулығына әсер етеді деген бар енді сан ой тағы дәрігерге барайын суббота алда воскресенье Өді өзім жаңағы анабл басқа дәрігерлерге хабарласып осылай деді осылай деді жылап еңіреп айтып жатырмын шыда енді дейді да бір екі күн күт понедельник барасың лапороскопия жасаймыз енді құдайдан сұра болады ғой бәрі деп суббота воскресенье менде шыны керек в тумане дейді солай өтті не болғанын құдай біледі әйтеуір бір оймен қайғырумен не жылай алмайсың ия күле алмайсың ештеңе туралы ойлай алмайсың сол кезде есімде бір съемка болды екі күн аяқтан тік тұрып съемка жасадым бірақ денем өзімдікі емес сияқты ішім өзімдікі емес сияқты ішімде тұрған нәрсені алып тастау керек сияқт алып тастасам жүрегімің жартысын алып тастайтын сияқты өте бір сондай ауыр эмоциялар болды понедельник азанда бардым сонымен жаңағы басқа дәрігер ыыы дорогая деп осондай айқайлап қойған болады ғой сондайло прежде чем убивать әлі есімде я должна проверить проверять сонымен тағы өзей болды жүрегі соғып тұр екен бірақ суббота суббота дағы ойлар Дауны болса ше диагноз болса ше қалай болады, не істеймін өйткені мен өзімді психологический әбден настрой жасадын алып тастаймын менде шықтым узиден қасымда құрбым бар жүрегі соғып тұр деймін ол қуанып жатыр мен көзім бақырып жыпық жыпылық білмеймін ары қарай не болатынын сосын жаңағы дәрігерлер сөйлесіп отырмыз ғой это ты сен уайымдама сен деген жол болып шықпасың болады бәрі болады уайымдама ештеңе етпейді ну ц три жарайды не болмай жатыр енді жұбатты сосын содан кейін мен ыыы ә, көз деген нәрселер Ме мен қорықтым өйткені өзі бұлжаңа жалпы менде осы тоғыз айдың ішінде көп болды сынақ мен қорықтым сосын жабылып қалдым менде қатты стресс қатты эмоция жабылып қалатын әдетім бар әйгерім қарашы сонда пятница күні тексерген кезде нақты айтты ма иә yeah, тағы да тыңдаңыз тағы да көріңібірнее рет қаралдыиә дүйсенбі күні басқаша айтылды менің ойымша жағы бір төрт апта бес бі апта бар ғой арасында не, менің ойымша сол жүрек соға бастайтын уақыттан бір күн бұрын ба бір сондай болып қалды ғой деймін дәрігер кішкене бір бір екі күнге қателесіп қалды ғой деймін білмеймін енді оны ешкімдің кінәсін алғым келмейді өзіме әйтеуір бірақ соз жасыру керек деп шештім өйткені айтқым келген жоқ тағы құдай сақтасын сосын ііі ә, ә, аяғым ауыр кезде менде проекттер болды бір бұйырғаны енді ә, қызымның несібесі шығар проекттен проект продакшн жұмыс деген енді ұрып тұр ыыы ә, тастай алмайсың командаң бар оның айығы бар әйтеуір екі үш жерде үнемі өмір бойы екі үш жерде жұмыс істеп жүремін шапқыап жүрдім жүрдім ә. ә, тағы бір ауыр нәрсе ә, ыыы уже ішім шамалы ғана шыға бастаған бірақ онша білінбейді кішкентаймын ғой ыыы жолға шықтық самолетпен мінуге болмайды деп сонымен пойызға билет алдық ы ә, бірінші қабаттағы орынды бергісі келген жоқ ол кісі менің аяғым ауыр екенін білген жоқ байқамады менде бір бір жүрегім бір сыпайы болып сонда апа мен аяғым ауыр десем болады ғой бір жағынан білімім жоқ шығар білімім жоқ мен мойындаймын ыы ә, екінші этажда жатуға болмайтынын білмеймін сонымен екінші этажға жаттым таңертең тұрсам қана. ой масқара мен негізі сол кездерде содан бір екі күн бұрын шешкенмін аяғым ауыр екенін айтамын бөлісемін деп енді мен ішімді қайда жасырдым шамамен неше ай бес айдан асқан ыыы алты ай шамасы әйтеуір сондай болды таңертең қа жаңағы все бір ііі алдын алы станцияда тоқтадық алып кетеміз дейді келіп тұрған екі фельдшер олардың халаты да жоқ үстінде көздерін ашпаған ұйқыдан оянбаған й бармаймын деп долданып долларға салынып түспедім пойыздан дәрігер тауып алды негізі кішкене ғана қан содан кейін пойыздан дәрігер тауып алады бүкіл вагонный составтан ол кісі қасымда отыр ана кісі кешірім сұрап жатыр ойбай жаным білмей қалдым енді ол кісі жоқ сіз кінәлі емессіз өзі айтады қараш карма дейді де мен өзім пойызда туып қойғанбын дейді өзімнің баласын туып қойғанмын өзім қарғап отырі қарғамаңызшы бата айтыңызшы бәрі жақсы болсын дегенші қойыңызшы енді жамандам сіз білген жоқсыз ғой мен де кінәлімін сөйтіп әйтеуір келесі станцияға келгенде мен қалаймын ба қаламаймын ба күйеуім бар қасымда таблеткаға мінгізіп алды дән, бар. Се жетасын, босын, байасын, Ал да жылатып yeah. ереті роддомға апарды сен осы жерде жатасың туып қойсаң осы жерде туып қоясың жерде ауылда иә бардық негізі былай интуитивно түсініп тұрмын бәрі жақсы болды бірақ енді кішкене болған жағандай андай баланың сыртында қаптап тұратын не дейді сондай дей. бірдеңе бар ғой серігімін кішкене сол ыыы пойезд кезде қажалған ыыы бірақ негізі болды бі сонымен сол жерде пока өздері көздері жетпейінше бәрі жақсы екеніне қайтарған жоқ сосын кері қарай сол көзбен бірінші полпада қайттым бұл тағы закреп болды ешкімге айтпаймын деген тіс жармаймын деген өйткені мен қатты қорқып қалдым шынын айтсам мен аман есен дүниеге алып келгім келді өйткені өйткені уже бақыт бар менде ана боламын деген бұйырса осындай болады дегеіз Өзі қанша узе жасадық ыыы ы жаңағы жынысы кім екенін білмеймін бірақ білемін қыз болатынын м түстер көремін ә сырғалар көремін білезіктер қазақша көре беремін сонымен ііі ең бірінші і бақыт ез айтпайыншы енді мамский блог қой иә иә әрине алматыда тұрамыз ыыы баяғыда келе жатырмын рульде ана кім нұржан керменбаевтың әнін тыңдай беремін болады ғой бір подростоктар сияқты бір әнді тыңдай бересің сол қуансаң таа соны тыңдап келе жатырмын и ішім бірдеңе бүлк бірінші рет қозғалған ғой сол күні менде бірінші рет сезіну болды менің аяғым ауыр мен ішімде жаңа өмір жатыр тағы да бүлк етеді күтемін тоқтадым шетке қойып қойдым да отырмым күтіп қашан ыы бөлк етеді сол қозғала бастағаны кейін ә, өзімнің бақылауларым қатты музыка тыңдап күшті көңілді болғанда ол қозғалады екен қарным ашқанда қозғалады екен ұнады маған қозғалғаны өйткені бақытты сезініп қалдым соны аман есен босанғым келді енді сол бірақ жасырғанымның салдарын роддомда жатқанда алдым қазір кейбіреу айт босануым да қиын болды менде үнемі енді кез келген жағдайда мысалы сұрақпен қаламын да мхм мысалы ы болады ғой енді бір мына мені маған қандай жауап бергісі келіпватыр не үйренуім керек құдай мен осыдан не сабақ алуым керек деп бірақ менде енді беременность бәрі жақсы болды менің гинекологым жақсы болды бәрі жақсы денім сау вес дұрыс қосып келе жатыр токсикоз ше токсикоз болды ет жей алмай қалдым етті жақсы көремін жалсын етін жақсы көремін жеймін жеймін и енді ол балада да менде де ііі гемоглобин түсті темір іштік әйтеуір бірдеңе темір ішесің саыпкті қазір енді сол гемоглобинді көтеріп алдық ыыы жаңағы м роддом все ыы схватка басталды тұра тұр тұра тұр давай еастайықшы иә ә сонымен ешкімге айтпаймын дедің шештім ешкімге айтпаймын деімйққ алты айдай алты ай өтті туысқандар біледі жақындар біледі ә, ә, тек инстаграм ғой әлеуметтік желі сосын енді бетің топиғанын көреді адамдар сезетіндер сұрайды жазады мен сұрақ өшіріп тастаймын сұрақтарды әры қарай раздувать еткім келмейді үндемеймін суреттердің бәрі селфи суреттер эфир жүргіземін вот сол эфирді сұрағым келіп ол жақта қалай тек бұрын бсатын киімдер киген болсам қазір кішкене кеңдеу образный ага, көйектер білінбейді ага, х ага. негізі менде аяғым аған ішім үлкен болған жоқ мхм ага. тоғызыншы айда ғана ага. деу болып ке а так білінген жоқ жұмыстағылар білді біледі а әйтеуір ә, стилист болдым сол кезде өйткені мен шаршадым киім іздеп ол маған таңдап әкеліп береді эфирге күн сайын ток шоу жүргіземіз әйтеуір шашым ұзын бірдеңе қылып кеудемді жабамын мынаның бәрін жауып қоямын білінбейді сезіп қоятындар жаңағы профессионал аналар uh -huh. сезіп қойды мхм uh -huh. да, кет, етіп жазады uh -huh. да, аман есен жаңағы бауырыңыз етек жеңіз жинаңыз дейді біреулер аяғың ауыр деп жазады неше uh -huh. түрлі uh -huh. да, жасырамын қорқамын тіл көзден сөйтіп жүрген кезде әйтеуір жүр, уақыты келді босандым бірақ босануда сол жаңағы сұрақпен қалам деген мен босанудан кейін бұл неге бұлай болды деген сұрақ қалды өйткені мен екі күн ауыр толғақ болды өте қатты қиналып әйтеуір он жағын саусақ па он он ба болған, болған кезде бәрібір босана алмадым өзім енді мен ый ыы тұр тұр сен пдр болған уақытында босандың ба иәуақыыы алдын ала ә, дәрігермен келісіп келісіп бәрі жақсы бәрсөйіп схватка басталды иә yeah бір бардық ерте әлі саған үйіе бар кино көр деді кино көрдім одаренная деген ұнады советую күшті кино баланы түсінуге арналған кино сол қызыммен тағы өткенде көрдім оған да ұнады ал енді басқа тәрбие туралы ал ыыы схватка болып жатыр жанымда жүр әйтеуір екеуміз жүз кино көрген шығармыз бірінші тәулік әйтеуір үтпей қиналып білмеймін негізі өте ауыр сияқты болды маған өте ауыр болды бірақ мен өте шыдамды адаммын ал подготовка к родам анау мынау деген нәрсеге бардың ба екі рет йогаға бардым негізі жүзуге бардым шамалап жоқ ал енді нақты информация ақпарат алатын жерге бардың ба а жоқ нәрсе бірақ менің акушер а гинекологым өзі тыныс жаттығуларын көрсетті түсіндірді ақ тыныспен негізі содан кейін қанша аяғы ауыр құрбыларыма айтамын йогаға бар, әрін бар жүзуге бар раскрытие қиын болмайды сол кезде жеңіл болады иә негізі болевой порог жоғары адаммын өзі түртіп кетсе деген сияқты ыыы сондықтан ол жерде енді ауыр болды енді қысқасы қысқасы не керек екі күн толғатып толғадым босана алмадым босану процесінде жаңағы енді сол босандыратын жердің ана бала орталығының мықты деген дәрігері менің акушерім деп таңдадық өлшеп көрді басы сияды вроде нормально екі күн әлі сол ауруханадасың иә перзентханадасың бір тәуліктей түн өтті әйтеуір таң атты шаршадық ануар екеуміз ануарға негізі партнерский родаға қатысамын деп жоспарлаған жоқпыз мен одан сұраған жоқпын қасымда бол деп сұраған жоқпын құрбым болу керек болды ол шошып кетті қашып кетті ануар өте жақсы жалпы анамен бал орталығы жаңағы ванна көмектесті ануар жүрді жаттығуларын жасады эпидуралка салдырттың ба жоқ салдырған жоқпын салдырмаймын деп уперто жаңағы кері әсерін тигізіп қалуы мүмкін жоқ деп до конца жүрдім ыыы негізі енді менің жеке опытым акушер гинеколог практикующий болу керек екен деп шештім өзімнің жиінім жастау жақында босанған болса тіпті жақсы <схи> өйткені <схи> әйел <схи> жанын <схи> түсіне алатындай адам болған дұрыс екен деп өзім шештім жеке пікір менімен келіспейтіндер бар шығар өйткені ана кісі жаңағы көп жұлдыздарды босандырғанда жа, боса қиналып жүрмін анау жұлдызды мен босандырғанда олар сөйтетін дейсің үндемейсің жарайды еще ол менің алдымда құрбым босанған шамалы уақыт бұрын ол маған айтып қойған айқайлама нервничать етпе бақырма акушер не айтады соны істе соны айтқан істеп жүрмін ә, іыы уже болды все уже раскрытие кеттік босанамыз қазір процесс басталу керек прям күшім жетпейді ма білмеймін бір дәрігерді шақырды екінші дәрігер келді үш дәрігер акушер жүр жанымда бір сәтте уже капилляр жарылып кетті қып қызыл жанымда бір медсестра ма санитарка м білмеймін мына жерде есімде отырып алған итеріп жатыр ішіне и сүре оқып жатыр сол сәтте мен мен ойладым блин дір қалайықшы деп ай жыламаймын деп бірақ ол жерде жылауға болмайды қазір күш жоғалып қалуы мүмкін айқайлама деген айқайлама деген тұр жерде айқайлама әйгерім айтқаныз айқай істе бір сәтте ыыы ә, кісі өзі айтты жаңағы кушер кісі білмеймін сделай де по своей природе деді мен соның видениесімен процесті жасап жатқан адам менде полная растерянность ол сәтте мен түсінген жоқпын қазір түсінемін что блин ты что так меня бросаешь болды да менде енді не істеймін көзім бақайып қара қалдым сол кезде тағы бесінші дәрігер келді уже менің аяғыма жанымда бес дәрігер келіп кетіп көздер бақырып кеткен түрлері бұзылып кеткен ештеңе демей ма сонда маған айтпайды ғой мен типа босанып жатқан әйел стресске салыған алнұр білмеймін жүр әйтеуір тоже жас қой енді ол жүр әйтеуір сосын ана кісі айқайлады вы что голова большая вы что сейчас она умрет уже жүрегі деп сонымен келсем олбосан босану процесінде ә, бірден жылаған жоқ жыл, мен мына жақта успокаительный салды ма мен білмеймін мендена кішкене транс состояние бірақ білем жыламай жатыр тез тез малазивва алып кетіп жатыр ол малазияға алып кетіп жатқанын да білмеймін тұр тұр сені кесареваға алып кетті иә yeah. кесерево жасатты. жаса уже ә, не салды иә анестезия салды аха общий емес общийс общий емес және... жаңасалды мхм соны зерттеп жатырм неге саласың ол қандай п бәрін успокоительный салды мен өйткені паника өзім босанамын айқай шығарып жатырын а схватка болып жатыр уже потуги болып жатыр потуги бірақ шықпайды ол басы үлкен бірақ өлшемдерде негізі ешкімді кінәлағым келмейді бірақ гинеколог айтқан басы үлкен сияқты деген бірақ ана кісі акушер нормально деді мен сенемін ғой енді дәрігерге әринене істейін ешкімді жамандағым келмейді ше бірақ ә, бір болған шығар енді сондай сонымен мен ә, бір ы ә, айтып өтетін нәрсе есімін ұмытып қалдым екінші акушер болады иә екінші акушер жүреді көмекші сол кісі мен қатты жолым болды ол кісі ыы ә, қызылордалық менің жеңілесім мен қызылордада ы ә, он бес жасымнан бастап тележүргізуші болғанмын кішкентай кезімнен жерде болғанмын да ол қызылордалықтар үшін көбісі үшін мен өздерінің қыздары сияқтыын баласындай көреді әлі күнге дейін лифтте көшеде қайда ой біздің қыз ғой қашыққансың еркелетеді айтады батасын беріп жатады сондай кісі тап болды маған екінші ше и сол жаны ұшырып жүгіріп жүрді сол кісі маған көп арқамды уқалап көмектесіп морально көмектесіп болады энергия береді сөйлемесе де саған бір жылу беріп жатады сондай болды сол кісі жүгіріп жүр қызым әйтеуір бір кездеәйтеуі уф көзі <сък> аш жұмылып жатыр әйтеуір тыныстап жап жақсы деп кішкентай қызымды әкеліп берді сосын ең қызығы бір ыыы ә, бір жүрген бір помешанный на всякой психология может я не знаю ә, ыыы неге жаңағы барлық сол кесеревдан кейін әйелдер жатады ғой жатыр сол бәрі бәрі ұйықтап жатыр ше ешкім үндеп жатқан жоқ мен сөйлеп жатырмын ғой қызыма келдің ба мен сені күттім қандай әдемі үтсің қандай тәп тәттісің сен, мен сенің мамаңмын танысқанмын қаныштым бір нәрсе сырәе әйтеуір айтып жатымын бірақ өзім а не осознаю әлі жатқан жоқпын әйтеуір айтып жатырмын айтып жатырмын әйтеуір той сол сағат где то сол он екілердің шамасында әйтеуір бітті екі тәулік қой сонда шамамен тура екі тәулікте мен қорықтым самое ужасное босандым әйтеуір бәрі жақсы палатаға келдік инстаграм ашсам босанғаннан кейін пост салып қойдым анауарға рахметімді айтып ы арқа рахмет деп кино көп қолдады ә, астыда болған комментарий суррогатная мамамен туыстың па деп адамдар деген енді мен ешкімге ренжи алмаймын әркім өз ракурсынан мені жасырғаным үшін кінәләды аяғым ауыр екенін айтпағаным үшін кінәләды неше түрлі сөз жазып жатыр құдай ау жай ғана балаға ұзақ өмір бала бауың берік болсын де ну рас мен ыыы ә, күйеуіме рахмет айтып жатсам демек азамат ретінде өзін жақсы көрсетті оған рахмет айт иә болды басқа ештеңе жазбай қой жоқ сені суррогатнай мама арқылы туған ғой өзі тумаған жасы болса келген әрине сондай неше түрлі қарнын неге жасырды қайда они начали проверять мои нижние фотки жаңағы публикацияларымды тексеріп мынау киіммен қарны бар мынау киімме мен мойындаймын ішімді жасырып суретке түстім боковой суреттер болды и родомнан шығатын кезде боянып шықтым да сол жерде тағы жазды ой мынау жасамды өзі томаған сондай қалай өзі тұмай құдай ау құдай ау құдай ау сол кезде менде стресс болды депрессия бірақ шүкір ы жоқ ана комментарийлерден шоқ болды депрессия білмеймін енді комментарилерден шоқ болды бірақ сол босанғаннан кейінгі сәт өте бір ыыы в тумане бастың бәрі білмейсің әсіресе бірінші босану ол бәрібір де сен жаңа челлендж білмейсің не болып жатқанын сондықтан андайда менің енді анам жоқ шыны керек қасымда ол кісі болса мүмкін маған түсіндірер ме еді менің үлкен әпкем қызылордада ол біраздан кейін келді жанымда екі ене бо енем оның енесі солар болды енді олар да үлкен олардың бала босанғанына өте ұзақ болған көп болып кеткен ұмытып қалған шығар а олар да енді қолдарынан келгенше ұзын жасап неғылып жүр бірақ менде андай дейді ғой құлағың шулап тұрады ғой сондай состояние не болып жатыр қалай істеймін кесареводан кейін уход басқаша екен бәрібір де тамақ басқаша болу керек үйде сенің ата енең бар туғын туыстар бар деген сияқты сондай сәттерде өзің әп әдемі болып жүру керексің деген болып жатты жақсы қолдау көрсеттім гинекологым өте сондай өзі келіп сондай қарап көріп неістеп жаңағы прописанный поликлиниканың басқаларына өзі келіп тағы да педиатор неорнатологтар баланы көрсетіп бүйтіп қамқорлық жасады ө басқа айтаын адамдардан сондай бір <laughs> көрдім соны рахмет ә... айтамын ол кісілерге негізі әйелдердің бір бірін қол... әйелдің көмекшісі әй. әйел әйелдің қолдаушысы әйел бізде біз қоғамда өте біз қоғамда өте біз енді мен өте осы кезде енді әйелдердің бір бірін қолдауы апалардың әпкелердің енелердің аналардың қыздардың қолдауына қатысты көп мән беремін көп айтамын осы туралы ыы себебі әйелдің жанын әйел ғана түсінеді сондай қиын сәттерде әйелдерге кішкене түсіністікпен қарау керек кішкене наз көбірек внимание жасау керек ол ұзаққа созылмайды келін ұзақ уақыт жаңағы жаң, жасына ұзақ уақыт еркелемейді ырымдап деп айтады ғой қазақтар ондай болмайды әрекет кішкене жаным түсінші өйткені ана жақсы көңіл күйде болса бірінші айда бала жақсы көңіл күйде болады ғой даже ана америкалық дәрігерлер өткенде бір документалдық фильмде айтып жатыр ғой колики егер ананың состояниесі дұрыс болса баланың колики жеңіл болады екен эмоционально бәрі екеуі байлаулы екен соның бәрі болмайды екен деп шіркін ай деп сол кезде туф мама мамам қуанды ғой деген жаным әйгерім біздің бағдарламада дәл осы туралы ғой негізі шынымен де бүйтіп қарап тұрсаң сен енді отызыңда күйеуге шықтың ғой онда мен де есіме түсіріп жатырмын қазір от... мен де отызымда күйеуге шығып отыз бірімде ана атандым қазір ақпарат бар бәрі бар бәр, бәр, дайын болуым керек сияқтысың бірақ сонда да мен ешқандай дайын болған жоқпын ешқй жаңағы айтқандай туман жалғыз өзіңді сезіну бұл бұның болды бұның барлығы болды және бұл жерде ең қажетті нәрсе тек қана қолдау тек қана жылы сөз одан басқа тесла сұрап жатқан жоқпыз <laughs> тиффони сұрап жатқан жоқпыз <laughs> тек қана жылы жылы сөз болса деп тілейміз бүкіл қыздар соны түсініп отырды, деп ойлаймын қазір көріп отырғандарды, да көзіне жас алып отырған шығар әйгерім понимаю со всей душой и сердцем иә негізі қазір енді қоғам басқаша мм адамдар көбірек түсінігі мол менді тағы босансам жақсы болады деп ойлаймын бәрі менде бір тәжірибе болған бірақ ол кезде ануарға рахмет қызы жақсы әке ол ол өзі импат ыыы сезінеді түсінеді разруливать етті бәрін ке болғанда деімженімде болды көмектесті шаршағанда ұйықтатты деген сияқты ондай нәрселер болды бәрі жаман болған жоқ менде тек сол босану процесі қиын болғаны үшін мен құлағымда жалпы ойымда неге олай болды деген ойеен қалып қойды өйткені uh -huh. кетер кезде жаңағы акушер тоже ол сұрақпен қалды қалай неге деп неге что не так деп үлкен кісі ғой что с тобой не так мен ол кісіге андай ренжіп жаңағы толғақ кезіндегі ана әртүрлі жұлдыздардың айтқан болды ғой шаршатпашы мені деп сосын рахмет сізге деп рахметімді да айтып кеттім ол кісіге ренжімеймін ол еңбегін атқарды ол кісі жаман жұмыс істеді деп айтпаймын тек ол жаңағы басқа жұлдыздарды мақтаумен айналысқан жоқ ы барынша дұрыс жүргізді бірақ ол бір түсініксіз мистика мен білмеймін неге дұрыс болмады бй баланың размері соншалықты үлкен қыз емес үш келі болып үш келі жүз грамм болып туды м ені неге олай болғанын бірақ ол жағынан дайындығым физикалық бәрі дұрыс болды кесеревоға апарамын деген кезде жоқ деп жыламадың yeah. ба рдым апардым мен деген өткен потуга басталды уже потуги басталғанда ол қазір босанатын сияқты болып тұрасың ғой а бірақ гтг тұр ғой уже ол жүрегі соға бастады а соға бастады менде давлением қатты түсе бастады я же не осознаю менде жаңағы стереотиптер тұр өзім босан деген mm -hmm боса өзім босан деп ватырмын біреуді босандырайын деп вотыр екен алып жатқызып бір жас бала тұр уберите де... уберите де практика деп қоямын ғой кезде ондай жас бала менімен қатар іыы ә, жаңағы америкадан оқып келген акушер екен я тоже просто молодо выгляжу как вы <laughs> кешіріңіз все де. <сің> уже дейді да сіз жатырсыз паниканы қойыңыз болды дейді осы жерде болды басқа нет пути назад жарайды үндемей әйтеуір аман шықтық содан рахмет қызым қызыма қараймын да сол кезде өткенде болды жаңағы сегізінші наурыз күшті болып билеп жатыр әдемі болып жүр менің көзімнен жас <сес> деген парылып жатыр өйткені пандемия болды басқа болды балабақшадан балабақшасына қызымның бірінші рет кіруім бірінші рет қызымның өнер көрсетіп жатқанын көруім ал ыыы и менің көз алдымда флешбек сол родон болып жатыр да қазір жылағанымды көрсе қызым түсінбей қалады соны ұстап отырмын эмоция негізі эмоция ұстауға болмайды бірден тамағым ауырып қалады менің бірден ертең дауыс шықпай қаладын ақыры ертең ауырып қалдым қазір жыламасын ертең тамағым оуырып қалады жыла жылашы жыла қазір шыққасын жылап аламын негізі эмоция сақтау алды ма бір жерден шығарады деген ғой иә иәшыныен ал кесровадан кейін қанша уақытта өзіңе өзің келдің бір айдай бір айдай мхм ол деген организм ыыы бізді жаратушы солай жасаған табиғатымызды өзінің механизмдері і ы автоуправление жасап қойған ғой негізі босанады әйел жиналады Еміз жатқан кезде ә, сенде ә, сезген шығарсың емген сайын жатыр жинала бастайды сол сияқты адам өзі босағанда табиғи жиналады киселевадан кейін ол процесс болмайды табиғи жиналу баяуырақ жүреді сондықтан әрі менде жаңағы токсикоз кезінде гемоглобин түскені бар ет жемегендіктен ол шамалы болды бір де да өзіме өзім, -өзім келдім давлением қатты төмен болып тұрды арық болып қалдым өте мындай бірақ енді қалыпқа келдім өзіме өзім жиналып алдым тез тез еміздің ба өзі иә әрине о біз үш жасқа дейін емізді связь мықты дейсің ғой бір рет тоқтатып барып қайтадан бастап кеті пандемия болып қалды ә локдаун шай е дедім жарайды деп енді бір постыңда өзің жасаған қателіктерің іы қызым жасамаса екен деп жазған болатынсың ол қандай қателіктер деп қателіктер жазыппын енді менің жасаған қателіктерім менің жасаған қателіктерім көп алаңдауым пікірлерге көп алаңдауым менің өмірімде маған ііі ә, кері әсерін тигізген стереотиптер көп болды жаңағы басқа ә. сұхбаттар ютубта берген кезде астында бір психолог жазып қойыпты настолько ә, ы орысша ә, қаншалықты өзінің мүмкіндіктерін кең болса соншалықты ментальный жаңағы нелерден стереотиптердің кесірінен тыйып тұрған қыз деп портрет беріпті ыыы сол сәтте интервьюда мүмкін сондай эмоция болған шығар бірақ негізі менде басында көп болды өйткені мен үйдің кенжесі болдым ыыы ә, одан көп жақсы еркелік көрдім енді бірақ ыыы ә, мен ең жас қызметкер болдым бес жыл бойы қызылордада балалар бағдарламасы жастар бағдарламасын жүргізіп сәйкесінше барып кел салып кел кішкентай сен тұра тұр атыр, сен қоя тұр сен осындай болу керексің сен мындай болу керексің болды одан кейін ең жас продюсер болдым ол жерде де жұртқа алаңдау жаңағы стереотиптерге сай болу талаптарына сай болу ұнау одан кейін әйел бақсы деген жобаның кезінде үш жүргізуші болды ішіндегі ең жасымен мен болдым мә күнде хит қой күнде хит күнде хит инстаграм ашамын күнде хит жамансың сөзің бөлдің үлкендер сөзін білмейді ғой қонақтың тікелей эфирдің регламентіне сәйкес оны бөлу керексің да рекламаға беру керексің тоқтату керексің оны кім біледі оны біз білмейміз оны саған қарай доп сен паста аласың да бөлесің сен ойламайсың сені хейтить етеді деп сен быт шығарады сол жерде де ең жас ретінде жексұрын болдым содан ыыы ә, бір установка қалыптасып қалды сол жылдары менде үндеме деген сөйлеме деген айтпа деген сосын құдай, құдай бере саған ангина деген хронический пайда болды о, одан құтылу үшін осы дауыс жаттығуларым көмектесті Мен өзім тәжірибем ол жаңағы курсымдағы нәрсенің бәрі тыныс жаттығу дауыс жаттығу психологиямен бірге көмектесті то есть кез келген жағдайда ауырып қала салу тоңып ауырып деген қазір жоқ бірақ эмоциямен байланысты сен өзің білесің ғой егер егер бір нәрсе айтылмай қалса жаңағы бірден тамаққа деп тамақтан ұстайды ол кезде білмейміз ғой yeah. ондай информация бізде yeah. жоқ и сол ә, қателіктерім менің қателіктерім әркімге аңландыған. өзімнің құндылығымды білмеуім өзімнің профессионал ретінде мойындамауы, өзімді әйел ретінде мысалы жаңағы ә, отызға дейін күйеуге шықпай жүрген кезде бір біздің алдыңғы қатарлы әріптесім десем бе екен бір күні жаңағы рейске бірге отырып қалдық екеуміз бір жарым сағат рейс бір жарым сағат рейсте ол кісі маған көп сөйледі бітті ғой енді да, күйеуге тимейсің ғой енді сен деп м енді бүйтіп айтқан жоқпын бірақ қорытынды солай болды mm. сол кісінің әңгімесінен кейін мен үйге келгенде жыладым мен біттім мен күйеуге тимеймін маған енді ешкім қарамайды сен біреуге хал болсайшы деген сияқты айтты oh. соның бәрін естіп естіп өзіме крест қойдым қазір ойлаймын құдай ол кісіден аулақ жүремін қазір ойлаймын құдай ау шол де mm тыңдағанмын -hmm. деп қазір сол үшін қазірден бастап қызыма өзіңді тыңда өзің қызым ғана емес бүкіл қыз студенттер көп кездесуге шақырады ақылдаса ой кешірім сұраймын ақылдасады пікір алады коучқа шақырады тренинг болады бірінші айтатыным бүкіл ақпарат біздің өзіміздің ішімізде өйткені құдай бізге сана берген бізде мидан басқа біздің ағзамызда қанша нейрондар бар бізге интуиция бар білім беріп тұратын жүрегіңнің түбіне терең ойла деп абай бекер айтпаған мхм өйткені бүкіл жауап ішімізде біздің өмірге берілген жоспарларымызды қалай жүзеге асыруды біз өзіміз ғана білеміз өйткені тәжірибе бар ыы ә, генетический код бар бізде уже өз программамыз бар проблемадан шешетін шы, стресстен шыға алатын ыыы ә, жаңағы тәрбиелейтін диалог құра алатын біз де, тәсілдеріміз бар біз оны білеміз бірақ почему то әркімнен үйренгіміз келеді да тренингтерді сатып алып анау миллионерден дейін жоқ ол миллионер болды өйткені өзін тыңдады қазір мен өзімді тыңдаған кезде дұрыс келе жатқаныма өзіме өзім сенімді болғанда шүкір тәжірибем маған жақсы табыс алып келе бастады бәріір жеңіл оңай әдемі келе бастады сол үшін менің қателігім көп тыңдауым әркімді мхм өзіңді қабылдадың азір қорқыныш сәттері жоқ па қазір онымен жұмыс істедің б толықтай жоқ алыстан қорқамын құ, иә иә ал, yeah, yeah. ал өзіңе сен сұрақ қойдың ғой неге менің басымнан сол сәттер өтті неге ауыр жаңа босандым сол сұрағыңа жауап таптың ба жауап енді әркім өзін жамандағысы келмейді бірақ мен аяғым ауыр кезде сегізінші айға дейін жұмыс істедім hmm. бекер жасаптым жоқ алтыншы айдан бастап шаршамай жоқ сен жатып ал деген сөз емес yeah. яғыңды yeah. көтеріп бірақ өліп тіріліп жұмыс істеудің қажеті жоқ шо. жұмыс істе өзіңнің жаңағы аяғың ауыр кезеңің дұрыс өтуіне қатысты суға түс ба, йогаға бар жаттығу жаса денсаулығың ды дұрыс па ше жоқ бұл жерде сен енді ақшаға өліп қалған, да емес қой бұл жерде про ответственность қой иә yeah. демек сен мега ответственность иә yeah? ол да бір минус шығар иә қазір қазір олай жауапкершілік өзіме алмаймын аха менің таңдауым ғой иә негізі бәрі де таңдауға байланысты мен өзіме болады кейде бір көп жұмыс алып аласың бір күнге кейде болады бір бес минут болмай қалады тамақ ішедің болады болады сол кезде қазір отырамын да делегировать деген бар құдай бер саған жай ғана хабарласып ертеңге қояйықшы десең түсінеді анау ертеңге қояды бұрын мен олай істемейтінм жоқ бүгін істеп бітір жоқ қазір жоқ мен уақытымды сыйлаймын денсаулығымды сыйлаймын ертең стресске түсіп қалсам ауырып қалсам мен одан жатып қаламын маған ол керек емес қызымның уақыты бар өзімнің уақытым бар ертең кездесейік қазір жаңағы саналы уақыт жоспары бар иә шынымен ол кезде бір соншалықты ақша келеді кетеді бәрі сол ақша қайда жоқ иә yeah. нөл болып қалды қайтдан сондықтан ол ы мен керемет мықты маманмын деп өзіңе дәлелдеу үшін өліп жұмыс істей берудің қажеті жоқ мықты профессионалмын мен мықты әйелмін мен мықты келінмін мен мықты анамын деп аяғы ауыр болса да өліп тіріліп жұмыс істейтін қыздарды көремін босана салысымен шапқылап жүретіндерді көремін баласын бүйтіп ұстап алып ана жоба мына жоба сұра мен ғой ол жанымеші бірақ жоқ сенікі фриланс фриланс білесің ба көп сен өзі өзіңе жұмыс істе yeah. сен қазір қаламасаң тоқтата аласың мен оны білемін сеземін бірақ ы болад бәрін істегісі қалып бара жатқан босанғаннан кейін сондай бәрінен қалып бара жатырмын деген ощущение болады иә yeah, yeah. бірақ баланың бес жасына дейінгі уақыт болмайды ертең кетеді ғой мектепке өзінің өмірін мам қойшы дейді мысалы сол кезде болды істейсің істеп жатыр қой қазір ешкімнен қалып қойған жоқпыз ештеңеден жаңағы кем болған жоқпыз тек сол кезде таласпау керек еді сол аяғым ауыр кезде осы нәрсені әр жаңа, подкаст сайын айтамыз сондықтан қыздар еш уайымдамаңыздар өмір өтіп кетпейді өмір сендердікі бәрі жақсы наслаждайтесь иә осы сәттің қадірі деп айтып жатады ғой сол осы сәттің сол аяғың ауыр сәттің қадірі аяғың ауыр болғанда балмұздағыңды же тамағыңды же барып қыдыр жүріп қайт он мың қадамыңды жаса медитацияңды жаса курс оқып ал алған білімің балаға әсер етеді точно ол точно мхм оқыған кітабың айтпақшы аяғым ауыр кезде тыңдаған әндерімді әде қазір мм мхм күй көп тыңдаймын әдеі жақсы көремін қазақша әндер көп тыңдайтын едім адису керменбаевтың әндерін ән жақсы өзі білмеймін алиса қоюға болады мысалы ажырасу туралы біраз айтайық бірақ бұл жерде <со> ажырасудың <SAM2> неге ә екенін анау мынау деген нәрсеге тоқталмаймыз тек қана қазір ара қатынастарың қалай өйткені қазір бізді көріп отырған қыз келіншектердің арасында да ажырасқан қыз келіншектер бар бірақ ең бастысы бұл жаңағы ыыы қарым қатынас бала өшін, жақсы ба? Үм. Үм. Қа, үшін жақсы қарым қатынасты сақтап қалу сақтап қала алдың ба иә шүкір ол үшін ануарға да рахмет кім жаңағы нұрлан байжекітұлы бар ғой хит болып жатыр нұрлан имам сол кісімен бірнеше рет сұхбат жасадым ол кісімен танысып жақсы араласып сол еді сол көп айтады ажырассаң баланың әкесі болмай қалдың деген сөз емес деп жаңағы воскресный папа деген термин бар ғой ә... Құқ, біз біз баланың алдында жауапкершіліктіміз ғой ау. екі жақта әке де ана да екеуі елу де елу пайыз үлес қосып баланы дүниеге алып келді ма материалдық моральдық тәрбиелік энергетикалық барлық үлесі елу де елу оны түсіну керек енді қазір қызымның әкесі басқа қалада бірақ мүмкіндігінше видеозвонок сырласу ақылдасу айту көмектесу шек жоқ қтартып айту деген сияқты өзінің жауапкершілігін түсінеді м ә. айтамыз ақылдасамыз там видеоларын тәп тәтті нәрселерін жіберіп ананы жігітті ұнатып қалыпты сондай ертегі көрді мына киноны көрді деп айтып жіберемін сосын екеуі соны талқылайды менен секреттер бар деген сияқты ғой ол үшін енді ануарға рахмет бірақ бұл бірден жаңағы бүйтіп деп бола қалатын нәрсе емес әрине ол ыыы ә, ажырасу бәрібір де эмоционалды түрде ауыр процесс ыыы ол әркім әртүрлі оны өткереді сәйкесінше ажырасудан кейін ешкім бір бірін жақсы көріп қалмасы анық ыыы ә, бұл жерде біз қоғам әйелдерді көп кінәлағанды жақсы көреміз әйелдерге тағы сені міндеін иә yeah, әйелдің ыыы ә, дипломатиялық лояльность дейді ғой қабілеттері жақсырақ дамыған коммуникациясы жақсырақ дамыған стратегиясы ә, жақсырақ дамыған ыыы және тізгінді алып кейде ер адамға давай екеуміз жақсы әке шеше болайық енді балаға десе ештеңе етпейді бірақ сол сәтте сен как профессионал профессиональный мама дейді ғой жай ғана ол адамды сен жағы ер жігіт ретінде қабылдауыңды тоқтат та әке деп қабылдай бастадеп өзіме өзім мен осындай тәрбие бердім ажырасқаннан кейін бір аптадан кейін менде осындай ануармен келісім болды біз екеуміз жақсы әке шеше болайық осылай осылай болсын қыздың көзінше ұрыс керіс болмасын келістік и ол келісімді бұзбаймыз ол келісті келісті иә келісті ыыы ә, бір кездер болды енді ол өзімен өзі мен өзім өзі бірге жүре бөлек бөлек жүретінбіз бір күні бір ситуация болды әдия жаңаы енді көп сөйлесеміз ғой сол айтып қалды ыыы әкесі мен шешесімен бірге жүретін балалар өзінің трактовкасымен айтты енді да, бірге жүретін балалар күшті деп мхм ә а дедім де соын аннарға айттым давай бірге тамақ шейік. Mm -hmm. мхм бірге көп көрсін қызым ыыы бірге талқылайық сөйлесейік сен оны дұрыс түсінбей қалма өз қызымыздың көзінше екеуміз күліп ойнап көп сөйлесейік достықты көрсетейік сондай бірден бір өз бірден өзгереді бала бірден өз. прям прям айналдырып жібергендей сосын ы қызыма айтамын сенің оң жағыңда әкең тұр артыңда сол жағыңда анаң тұр екі mm -hmm. mm -hmm. ешкімнен қорықпа ешкімге жаңағы жол берме өзіңнің дегеніңді істе біз сені екі жақтан бірдей қолдаймыз бір қанатын папа бір қанатын соны айтамыз қайтала деймін бір қанатын папа қанатын мама деп айтады ол солай қалды басқаша басқа бала пайда болса да басқа отбасы пайда болса да осы келісімді соңына дейін жеткізуге құдай күш қуат берсін ақыл берсін точка б қызымның ұзатуы және оның әке шешесі ата жа, әжесі бәріміз тату тәтті бір құдалар болып тұрғанымыз. құдайға шүкір соған жетсек екен әмин әмин ал негізі әдия ажырасамыз деген кезде қалай қабылдады ол кішкентай ғой ол кезде түсінбейді ал кейін өсе келе сұрады ма сұрайды ғой енді деп сұрайды біз екі бөлек тұратын болдық деп түсіндірді мхм шамасына енді бала әр әр ата ананың баламен өзінің диалог форматы болады сол жерде өзі түсіндірдім түсінді білмеймін жаңағы балаларға агрессия жасайды айқай шу шығарып ондай енді бала олда өте ондай ештеңе болған жоқ бірақ ол өл, оның өл, қатты стресске түспеуіне де біз де қпал е көмектестік енді саналы адам ғой ол да менде түсінеміз ғой балаға қиындық жасауға болмайтынынтүсінем бірақ кейде жоқ мен папаммен тұрамын жоқ мен мамаммен тұрамын деген нәрсе айтпаймын ондай жасқа келген жоқпыз ғой әлі енді бірақ мен үшін керек ыыы осыны айтқаным қаншалықты орынды мен білмеймін бірақ өзім үшін бірақ мен оны осылай болады деп айтып отырған жоқпын өзім үшін шештім бір күні қызым айтса мен папамен барып тұрып қайтайыншы деп бір ай деген сияқты мен оған қарсыласпаймын қарсыласудың хақым да жоқ оның оның құқығы сондықтан әжесі дей ма атасы дей ма папасы дей ма жарайды окей ндн тіпті мен мақтап ә, отырмын ол күшті осындай осындай өйткені ол мақтанып жүру керек қой қызмен ііы көп қозғайтын тақырып бар маған жаңағы сұхбатқа келген бүкіл жаңағы жұлдыздар әкелер келеді ғой қызыңа қандай күйеу қаласаң сондай әке болу керексің сен өзіңді қызыңның болашақ күйеуі ретінде осындай образ қалайсың ба да қызыңа деп сұраймын и әркім қатты ойланып қалады ә. шыны керек қатты ойланып қалады өйткені ешкім ол туралы ойланбайды ал ә, әкесін мақтан тұтқан қыз ертең сондай ер адамды өзінің өміріне тартады сол модельді көреді сол модельді тартады өзіне егер біз ануар екеуміз достықты көрсете білсек біздің жетістік сол татулықты кейбір ә, шешімдерді бірге қабылдап жатқанымызды көрсетсек ол ертең осы модельден өзінің жағы серіктесімен өмірлік ыыы ә, осыны алады енді өсе келе әлі де түсіндіру болады түсіндіру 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 болады бұл енді ажырасып отырған кезде ә, ең бірінші менің өзіме қойған сұрағым осы болды ертең озлобленный дейді ғой ыы ә, ер адамдарға өкпелі немесе ер адамдарға ыы ә, жаңағы әкесінен назарды аз алып қалған қыз балалар әрбір ер адамн мойына асыла береді дегенді естіп қалғанмын сондай қыз өсіріп шығармайсың ба деп өзімде сұрадым сол сұрақ жүрген кезде ажырасу туралы сұрақ туындаған кезде сондай болмай ма әйгерім сен қорықпайсың ба деген өзіммен өзім диалог болды мен ол үшін бәрін істейтін боламын құдай ау қанша адамдармен ыыы дипломатия орнатып қанша профессионалдар профессионалдармен жұмыс үшін ы ә, татуласып жүрміз ғой оның жанында қызымның әкесі ғой қаны ғой неге мен онымен дұрыс диалог құрмауым керек бір жағынан интуитивно ануардың саналылығына сенемін сондықтан мен күмәнім жоқ ануар мені ондай моменттерде қолдайтынына сондықтан супер папа ол енді дәл қазір осындай ойда жүрген қыз келіншектерге қандай ажырасу туралы ма ажырасу туралы емес осы күйеуімен қазіргі кезде дипломатиялық қарым қатынас орната алмай жүрген қыз келіншектерге қандай кеңес беруші кеңес берген білмеймін кеңес берген ұнамайды маған негізі бірақ ыыы аруларға айтарым м попробуйте келген идеяны жасап көріңіз hmm. болмаса тағы көресіз өйткені сізбен белгілі бір уақытта өмір сүрген адам сізден безбүйректен кетпейді ол сізді білет, ол түсінеді және ол оның қаны баласы үшін білмеймін неше түрлі бар ғой енді жаңағы ұрды соқты жаңағы ойнап кетті ішіп кетті бар мен жер семьялары білмеймін ондай жерлерде енді ол арғы жақтың ата әжелері көмектесетін шығар бірақ барлық методты пайдаланып көру керек өйткені біз жаңа адам ата ана болған кезде жаңа өмір бастадық және жаңа адам, фундаментін қалап жатырмыз менде қазір менің ә, заметкаларда күнделігім өткенде ойыма келген нәрсені тез д зуылдатып жаза салатын әдетім бар да и бір жазба ыыы қайттан сосын кері қарай оқимын өзім не жаздым ол кезде қандай ойда болдым бір жазбамды тауып алдым менде қазір бәрі ана екен қыдыруға қатысты ға таңдаулар жұмыс проектті келісуім ақшаға қатысты шешімдерім бәрі анара курсынан біз кез келген жағдайда мысалы мынау кружка мына кружканың қазір мына жағында суреті бар біз осыны ғана көріп тұрмыз біз бұл біздің бойдақ кезіміз дейікші бірақ мына жақ із ана ракурсында тұрсыз бірақ бәрібір ол ішіндегі су су болып қала береді бұл кружка цельный кружка болып қала береді мына жақта ол ертең күйеуге шыққан әйел шығар бес баланың анасы шығар бірақ маңызды емес бірақ мына ракурста ра мендекі ана ракурсы өйткені бір ыыы ә, психоаналитик бар ә, подругам ғой сол айтады да сенің балаңда қазір таланттар қалыптасып да жатқан кезең вот прям ең бір тұлға болып қалыптасқан фундаменттері бар дейді расымен менің бес алты жастағы естеліктерім өте қатты яркі есімде қалған сол кезде анам айтқан нәрселер содан қараймын да қызыма қарай жерт ұаңнамес, мен жертва ана емеспін мен прям жаалатын емес бірақ кететін кезде түсіндіремін менің қызым бүгін қыдырып сен осы стөтеме тұршы деп айтамын шаншымайсың ба сағынбайсың ба нормально ма деген сияқты бізде бәрі бір келісім арқылы қызыммен түсіндіремін ол иә дейді то есть ә, ал бірақ көп жұмысты бұрынғыдай алмаймын өйткені маған қасымда қызымның қасында болу керек бір жерге баратын болсам қызыммен барамын бір жаңағы турлар жоспар бүгін ғана келісім болып жатыр шетелге бару туралы қызыммен және оның жанында күтушісі мен боламын соны төлесеңіз барамын брмай деген сияқты мен және үнемі жұмыс істеп жүре алмаймын деп түсіндіріп Ән, анара курсынан себебі қазір солай болу керекпін сондықтан ол әкесімен диалог орнату анара курсынан эфирде де анара курсынан және қызығы анара курс ана форматында жүргеннен кейін маған енді мен бұрыннан бері көптен бері ана пиар консультация жасаймын коуч сессиялар жасаймын қазір маған ыыы ә, именно ә, анасымен тіл табыса алмай конфликттердің кесірінен блоктар пайда болған адамдар келеді <laughs> біртүрлі соған сөйлеп отырғанда түсіндіріп отырғанда бір қамқорлық жасап жіберген сияқты боламын да мама болып отқан сияқты болып қаламын сосын сол энергияға әкеліп тұр ғой енді ол то есть мені түсінетін иә и сондықтан демек менің өмірімдегі осы кезең ана кезеңі мамаский әңгімеге де сол үшін келдім ғой керемет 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 тамаша өзімді жаңа жақында жаңа рубрика аштым ана мен қыз деген мама дочка деген отношение с мамой отношения с миром дейміз ғой шынымен де қаншама қыз келіншектер бар әлі күнге дейін жасы қырыққа келсе елуге yeah. келсе де әлі күнге дейін тіпті аналарымен дұрыс қарым қатынас таба алмай жүрген иә дұрыс қарым қатынаста жүрмеген қыздар өте көп сондықтан сондай бір күшті бір рубрика ашқан болатынмын құтты болсын енді yeah. yeah. арасында болады көріп yeah. тұрыңыздар енді жеке өміріңе келсек ы ана ракурсы ана ракурсы дегенге гиперопека деген бар яғни бір жұмыртқаның ішінде ана пуповина деген мультк бар ғой документалы ну жаңағы социал сол сияқты иә иә гиперопекада баланс қой енді барлық жерде баланс і өйткені бақытты ана бақытты баланы тәрбиелейді өзіне қанағаттанған ана баланы қанағаттанған күйде өсіреді деген сияқты гиперопека болмау керек енді жаңағы ой мұрнынан суақ ағып қалды ынай деген сияқты немесе басқаша форматтағылар олар ә, баласына шешім қабылдауға да рұқсат бермей қоятын деңгейге -ден жетеді кейде өйткені тек баласымен ғана оңаша кішкентай өзінің шеңберінде әлемінде өмір сүріп қалады белгілі бір уақытта сепарацияны бала есейген кезде психологпен бірге жүзеге асырмау керек сепарацияны ана белгілі бір жастан бастап жасқа сәйкес қадам қадаммен жүзеге асыру керек деп ойлаймын сосын ыыы қазір көп бір танымал болып кеткен тенденция бар психологтар а, маркетинг үшін а, көп нәрсені былай жасайды сатады инфобизнесте осын қатты мән беру керек Детский травмы дегенді көп салады осы баланың ата анасын қабылдамау ата анасының болмысын қабылдамауға алып келеді айналайын травмасыз адам болмайды травма бізді тұлға қылады күнде күнде ғой күнде травма бізді тұлға қылады травма ол біздің жаңа инсайт алуымызға жаңаша левелге өтуімізге көмектеседі сонд сен қанша миллиондап психологқа берсең де психоаналитикке абсолютно травмадан таза болмайсың сен и тағы да бәрібір бәрі сен жұмыртқаның ішінде өмір сүрмейсің ғой қоғамға шығасың ол жерде әртүрлі адам бар тағы да контакт болады сондықтан ата ана ештеңеге кінәлі емес ол саған бұйырып тұрған тағдыр маңдайыңа жазылған ата ананы кінәләудың қажеті жоқ мүмкіндігің бар ма прям психологқа барып тұрсың ба содан білгеніңді ата анамен бірге шешім жасап үйрен дегім келеді да мен білемін әке шешем тірі болса өзім оларға се жап жіберетін шығармын өйткені ата анадан теріс бұрылып кетудің қажеті жоқ жай ғана олармен бірге шеш бірге қыдыр бірге шешім қабылда былай бол бірге диалог жаса баламен тіл табыса алған адам әке шешесімен де тіл табыса алады олардың тілінде сөйлесе алады сондықтан ақыры психологқа барған керемет болып бара жатсаң әке шешеңмен теріс бұрылмай конфликт қылмай дұрыстап әдемілеп байланыс орната біл өйткені тегінен безіп адам ешқайда кете алмайды оның қанында жүрегінде ол сондай болып қалады жүз пайыз келісемін мен хейт жазысо жоқ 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 ештеңе емес бір і қағида пайда болды негізі ол қағида бұрыннан еді со күйеуге шыққанда р журналистке күйеуге шықтым бәрі бұзылып кетті ғой енді жеке өмір точно болады енді мен даже қыңқ етіп айтпаймын өйткені личный границы дейді ғой ол қауіпсіздігім үшін керек а, психологиялық а, менталды саулығым үшін керек бірақ бір айтатын нәрсе мен детокс детокс маған өзіме өзім, -өзім келуім керек болды базовый қажеттіліктерді жабу керек болды менішен бәрібір де материалдық тұрғыдан бәрібір обнуляться етіп қаласың орнына келтіресің осы екі жыл қатты жұмыс істедім қатты жұмыс істедім мүмкін көбірек қызмен болдым бос уақыт болса қыдырдым демалдым және мен әлі ешкімге қараған жоқпын және менің жүрегімді селдеткізген ешкім болған жоқ бәлкім жолағысы келмейтін шығар сондай сияқты ал дайынсың ба негізі құдайға салдым бәрін өйткені то ли будет әрине құдай өзі бұйыртады бір бергені бар беретіні бар шығар ал егер осылай өмір сүресің десе оған да көндім бірақ мен тағы балалы келеді қызым жалғыз басты өзім бес бала бесіншісімін сенді қызымның бауырлары болғанын қалаймын өйткені бәрібір де олар бір біріне сүйеу болады біреулер қырқындады босанып жатыр сондықтан кім біледі бір құдайға салды. бір аллаға аманат дейміндайым солай болсын мен үшіншімді отыз алтыда отыз жетідемін босандым суперспер иә бәрі болады енді қазір сен төрт ай демалдым дедің иә да енді қазір жаңа жоба бар сол жоба туралы айтып берші төрт ай қаңтардың қыңтар, бірінде ә, сөзің өтімді болсын деген оқу бағдарламам бойынша онлайн видеокурстарды қорытындыладым соны сыйлап жібердім бәріне ә, сол жерден түйгенім ыыі ә, курсты менен алатындар маған қа келетін адамдардың көбісі әйелдер ә, және әйелдерде установка ә, көбірек екен жаңағы блогтар сөйлеме айтпа тыныш отыр көпшіліктің алдында сөйлей алмаймын деген сондықтан енді мен осы төрт ай өзіме тыныштық бердім өйткені көп жұмыс істедім өткен жылға. жылыыыы енді бұйырса осы курсты сәл арзанырақ ы қолжетімдірек қылып ыыы ә, басқаша форматта әйелдерге арнап шығарғым келіп тұр ол сөзің өтімді болсын оқу бағдарламасының аясында болады то есть психология арқылы блоктарды шешу ашу дауысты ашу көпшіліктің алдында еркін сөйлесу ешкіммен ұрыспай төбелеспей әдемі коммуникация орната білу коммуникация орнату деген ол осылай сұхбат жүргізу ол ата енемен тіл табыса білу ол күйеуіңмен диалогты дұрыс құра білу балаңмен диалогты құрастыра білу деген сияқты оның бәрі өзіңді тану арқылы жүзеге асатын процесс сондықтан соған арналған былай бағдарлама болады уже почти дайын Әм, кішкене жалқаулыққа салып жүрмін бұйырса бір бір айдың ішінде шығып қалады және өзі ол өзі о басында бұл бағдарламаны жасаған себебім мен өзі медиа менеджер болып продюсер болып жаңағы жұмысқа қыздар аламыз жұмысқа жас студенттерден жаңағы жас түлектерді аламыз журфактың әсіресе басым бөлігінде кадрда сөйлеуге келгенде проблема өзінен мықтырақ өзінен тәжірибелі адамдарды қонақ ретінде студияға шақыратын кезде проблема блог қорқады ұялады сөйлей алмайды өзін сата алмайды өзін ұсына алмайды өнімін сата алмайды идеясын сата алмайды сат алмай. сосын ыыы ә, командамдағы жастарды үйрететін ешқандай ақшаны былай істе былай істе былай істе мен көремін нәтиже көріп жүрдім содан пайда болған нәрсе ғой енді осының осы оқу бағдарламасын мүмкіндігінше білмеймін журналистерге м қолжетімді дәл соларға арналған бағытын жасағым келіп отыр бұйырса бұйырса жылдың аяғына дейін байса әми болсын рахмет әйгерім меніңше күшті сұхбат болған сияқты тағы да алып қосқанағаттанасың ба әрине всегда алып қосқанда ыы ө... бәрі сұрай береді десем е аха қаында көп қойылатын сұрақ маған үм, қандай кітап оқысам болады қандай курс сатып алсам болады мм мықты болып кетуім үшін дейді ыыы курста кітапта ыы жаңағы ғажайып таблетка емес бір кітап оқып сіз керемет болып кетпейсіз бір курстан өтіп сіз жаңағы өз сіз қалаған абсолютті өзіңізге ұнайтын мінсіз тұлғаға айналмайсыз оның бәрі өзін зерттеу арқылы жүзеге асатын процесс ыыы ә, жүрегіңді тыңда дейді жүрегіңді тыңдау керек ол қалай дейді бәрі қалай жүрек тыңдау деген өзін тану деген қалай өзіңн қабылдау деген қалай ол дейді іы бірінші запрос жасаңыз өзіңізге дегім келеді өзіңді мен өзімді қабылдай мен әйгеріммін осындай бойым жүз алпыс бес кішкене толпақпын қазір арықпын осындай тәжірибем бар иә мен көп жеттім ұзақ жеттім тәжірибеме ертерек жетуім керек осы темпім бар қабылдаймын енді әрі қарай осы процесспен осы исходникпен әр қарай қалай жүзеге асырсам болады сол кезде өзіңізге мақсат қоюда бәрі жүзеге аса бастайды і ә, ешқандай да волшебный кітап болмайды ешқандай волшебный адам болмайды деп жіберетін бәрі бәрі сіз өзіңіз зерттегенде керек кітап та табылады кез келген утюгтан сізге ақыл айтатын инсайттар өзі кейіліп, қона береді запрос болса бәрі соған сәйкес болу керек деп ойлаймын өз нұрлы ақыл жылы жүрек ыстық қайрат мендегі үш қағида нұрлы ақыл жылы жүрек ыстық қайрат тереңірек оқыса осыны үт жақсы адам болады егер жаңағы айтқан топ бірінші кітабың болса соны осы ютубтың астына комментарийде қалдырып қояйық мүмкін бір топ кітаптар бар шығар осы кітап осы жоқ мен ә, әдебиет мен кейіпкерлерден іздеймін олардың шешім жолдары. то есть мен өмір сүруді үйрететін кітаптар оқығанда ішім пісіп кетеді ұйқым келеді кейбір методикалар болмаса бірақ ыыы бірақ мен андай кәдімгі классика тот же самый финансист атлант расправил плечи еще что там рысқұлова қалай шешті қалай өзін ұстады қалай сөйлесті анализ жасап ұнайды маған солай солай қызық мен тіпті финансист оқыған кезде кейіпкерге ғашық болдым м күті шынайы ғашық болдым күйеуіме айтамын я влюбилась деймін в кафе финансиста ия атлант плечи тоже креативная экономика прям әсіресе осы кезде стартап жасаймын деп жүргендерге оқыса болады ол уже сол бағыттағыларға бірақ ол точно психолог боламын дегендерге көмектеспейтін сияқты или журналист боламын білмеймін енді ше білмеймін мысалы по запросу әйгерім күшті әңгіме айтқан сияқтыыз манский әңгіме өзін өзі ш жерде йтпғасенаия негізі иә жаңағы аяғың ауыр болуның бәрін ешкімге айтпағанмын негізі жыладық екеуміз ылғи жылаймыз мен ылғи жылаймын жылау это нормально это жақсы әйгерімнен қазір сыйлық болады ең жақсы комментарий немесе өзінің бір оқиғасын жазған керемет оқиғасын жазған әйелге немесе ер адам иә yeah, оқырман оқырманға жалпы иә әйгерім сыйлық жасайды қандай сыйлық сонда мен өзім айтқандай сіздің запросыңызға сәйкес кез келген кітапты өзіңіз барасыз миламаннан көрсетесіз маған дәек бересіз көреміз контакт Сон, мен төлеп алып беремін бірақ комментарийді өзің таңдайсың жарайды келістік па ал енді бізден сыйлық рахмет менің сыйлығым мен алып келемін дегенмін өзің сыйлықсың сен бізге ой рахмет осындай артек компаниясымен бірлесіп коллаборация жасап осындай керемет ежедневник сыйлаймыз Аш, жұрт осында жақсы ол біздің дәстүріміз иә білемін не әңгіме не не мынаны менің қызым менен тартып алады ғой ішін ашшы ішін розовый нәрсені уай лучшйфото наш Я осы кезде күшті эмоция болған бізде күшті керемет керемет әйгерім шын жүректен ыыы тілектеріңді армандарыңды жаз барлығы бір бірімен жақсы дос болсын бәрі қабыл болсын иә айнұр рахмет іі бір сөз айтып жіберейін бізде қазақтілді контент аз дейді қазақ тілді контент жоқ дейді пайдалы әңгіме айтпайды бәрі хайп болып кетті дейді іздей адамға мен ойымша әсіресе әйелдерге бізге қоғамда бұндай дүние керек өзара отырып қыздарға сөйлесе білу керек іштегін шығара білу керек құрбылар осылай бас қосып ыыы ә, негативсіз ешкімді талқыламай өзіңізге фокус жасап осылай талқылаулар жасаңыздар Ең ассы махаббатпен бір жеңілдеп қалдым жақсы егер бізге жазылмаған болсаңыздар міндетті түрде жазылыңыздар және біздің басқа да подкасттарымызды көріңіздер